Арнамызға жаңадан қосылған көрермендеріміз болса, баршаңызға қайырлы таң дейміз. Күндеріңіз сәтті өтсін. Иә, қымбатты көрермендер, бүгінгі біздің бағдарламамыздың тақырыбы білім күніне орай қозғалып отыр. Ендеше білім десе, кітап есімізге түседі және қазіргі кезде қаламызда үлкен мәселеге, республикамызда үлкен мәселеге айналып отырған оқулық тапшылығы. Ендеше келесі сюжетке назар аударыңыздар, тілшілеріміз оқулық жайында сюжет дайындаған. Жаңа оқу жылы басталысымен ата-аналарды толғандыратын басты сұрақ бұл оқулық мәселесі. Киім-кешек оқу құралдарына шашылып қалған ата-аналарды да түсінуге болады. Бүгінде бір баланы мектепке даярлау үшін 50 мыңға жуық ақша керек. Қаладағы мектептердің алғашқы қоңырауында болған біз кітап жағдайы туралы сұраған едік. Музыка, ашетін бәрі қазы, мұнжәрі мен, бір балаға, дейті бір 15 мүші қайты жоқ түгінде. Тәттің өзіне, тәттің есіпінге, тәттің ғаларына ұрсын. Екі жерме кеде қызым өкөйт, төрт жүрген өкөйт. Оған сатып алады. Оған сатып алу үшін, сатып алма үшін, үйіне қағаз керек екен. Сен жұмыс, бір үйде жұмыс істедің ба, үйлемін асып кетсе, 30 мыңнан асып кетсе. Одан зарасын саған қытап сатып аласың. Ол үшін сен, пособие алмайды дейтін бір қағаз жинау керек екен. Телевизордан айтып жатыр, 8 кітап беріледі, 5 платын деп. Біздер енді үлкен семьямыз. Мен 17 немерем осыдан оқып шықты. Ең кішкентай мені келесі жылы барады ғой. Оны көреміз. Сол біздің айтатынымызды біз еш уақытта тегін ештеңе алып көргеніміз жоқ. Мектептен тегін кітап алдым. Класс жетекшім өзі шақырып берді. Білім және ғылым министрлігі сайтындағы ақпаратқа сәйкес, биыл еліміз бойынша оқулықпен қамтамасыз ету үшін 13 миллиард теңге жұмсалған. Оның ішінде 4-ші, 5-ші, 6-ші, 11-ші сыныптарға арналған кітаптар. Қаламыздағы Губайдулла Ақтаев атындағы 6-ші мектеп директоры 80%-ға оқулықпен қамтамасыз етілді дейді. Кітап жөніне келетін болсақ, биыл 4-ші, 5-ші, 6-ші, 11-ші жастарға барлығына, бүкіл баланы тегіс кітаппен қамтамасыз етеміз. Енді қалған қыластарының оқушыларына, жаңағы жағдайы төмен оқушылар отбасыларына, соларға арналған әртүрлі категориядағы көп балалысы бар, соның барлығына толық кітаппен қамтамасыз етеміз. Одан да басқа бізде кітап артық бар, себебі отырған оқу жылында біздер жаңағы 100% демей қояйын, 80% оқушыларды кітаппен қамтамасыз еттік. Мен сол кітаптарымызды бейін оқушыларға түгелдей таратамыз. Естеріңізде болса, ғаламтордағы Ақтөбе онлайн тобы білім және ғылым министрі Аслан Сарынжыповке оқулықтар тегін беріледі ме деп хат жолдаған болатын. Министр Мырза барлық кітаптар ақысыз түрде беріледі деп мәлімдеді. Дегенмен министр Мырзаның жауабын біздің кейбір мектеп директорлары естімегенге ұқсайды. Бұл сұрақ алдағы уақытта Арайлы таң бағдарламасының назарында болады. Алиса Манова, Алтынбек Даутов, Арайлы таң. Құрметті көрермендер, ендеше барша мектеп оқушыларының ата-аналары болса, оқушыларымыз болса, көгілдір экран алдына бермен қатар жақындаңыздар. Теледидардың дауысын көбірек ашайық, өйткені бізде қонақта қалалық білім бөлімінің өкілі Жаңылсын Достанғалиқызы жақсылап сұхбаттасатын боламыз. Я, қайырлы таң, Жаңылсын. Қайырлы таң. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, рахмет. Жаңылсын ханым, енді бірінші сауалымыз мынандай болмақ. Қазіргі кезде оқушыларды да ата-аналарын да толғандырып отырған ол оқулық мәселесі. Біздің студиямызға көптеген көрермендерден сауалдар келген болатын, солардың бірерін сізге жолдап жіберсек, қандай сыныптарға оқулық ақысыз беріледі және берілсе қашан беріледі? Мектеп басшылары кітаптар әлі келген жоқ, айдың соңында беріп қалар деген жорамалдар айтып отыр дейді. Сіздің аттасыңыз Жаңылсын ханым. Рахмет. Қазіргі таңда облыстық бюджеттен 118 миллион қаражат бұл 4-ші, 5-ші, 6-ші сынып оқушыларын осы 2015 жылғы қайта өзгертілген баспа оқулықтармен қамту үшін бөлінсе 29 миллион қаражат бұл 11-ші сынып оқушыларына оқушыларын оқулықпен қамту мақсатында жұмсалынып отыр. Яғни ол дегеніміз бүгінгі күннің өзінде
осы 5-ші қыркүйекке дейін барлық 11-ші сынып оқушыларын 100% 2015 жылғы қайта өзгертіліп баспадан шыққан оқулықтармен қамту толық қамтылмақшы. Сол сияқты айтып өтейін 4-ші 5-ші 6-ші сыныпқа арналған оқулықтармен де қаламыз толық қамтылады. Бұл 15-ші қыркүйекке дейін жүзеге асырылмақшы. Кешіріңіз, мысалы менің туыстарымыз бар, жақындарымыз бар, осы жаңа айтып өткен 4-ші, 5-ші, 6-ші сыныпта оқитын. Олардың ата-аналары жаңа белгісіз болғандықтан, қай уақытта кітап беріледі деп күтіп жүріп сарылып, кітаптарды сатып алған болатын. Кейін белгілі болды, 15-ші қыркүйекте беріледі деген. Мысалы олардың жағдайы қалай болмақ? Біреулер ақысыз кітап алады, ал олар сатып алады деген сияқты. Негізі ол ата-аналарымыз енді асығыстық жасалған екен. Негізінде осы жаңа оқу жылына дайындық барысында тамыз мәслихаты кезінде осы сыныптар толық ақысыз оқулықпен қамтылатындығы айтылды. Ол мәслихатта айтылды, ол туралы бұқаралық ақпараттық құралдардан да берілді сол күнгі мәслихаттың шешімі бойынша. Яғни енді алып қойған ата-аналар негізі оқулықты алған жермен қайта келісіп тапсыру әрекеттерін жасамақшы ма, болмаса демеушілік жасап мектеп кітапханасына өткізсін. Аха, тамаша, ендеше хабарласып отырған көрерменіміз бар екен. Қабылдап көрейік. Қайырлы таң. Алло, саламатсыз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба. Баршаңызға оқу жылы құтты болсын. Бірге болсын. Балдар беске оқын, мұғалімдерге шыдамдық тілеймін. Әмин. Енді мен мына мүгедек анадым көкем. Мен маманға сұрақ бергім келеді білім бөлімінің. Өзім екінші топ мүгедекпін бала кезімнен. Балдақпен жүрем. Жаздай директорге школға барып, директорге арыз жазып, жылда солай істейтін едік қой. Биыл кітап береміз деп кеше класс жетекші нағыз. Киімін жөмін мен не істерімді білмей отырмын. Балама былтырғы киімдерін кигізіп әйтеуір жіберіп жатырмын, бүгін сабаққа кетті. Сол балама киім жағдайын қалай болады екен, бұрын өзім шамалы жүрсем де спонсорлар табып акиматқа барып, сол баламның жалғыз балам еді. Өзім пенсиям 27 000, мүгедек екінші топ. Соған сізден сұрайтын өтінішім, бұны не істеу керек, қалай шешуге болатын ауыр жағдайымды. Аха, тамаша. Сұрақ түсінікті. Қандай көмек көрсетіле алады бұндай жандарға? Иә, негізі бұл оқулықпен қамту болсын, киім жағдайымен қамту. Бұл әрине біздің қаламызда, жалпы елімізде деп айтуға болады. Яғни ерекше санатқа жататын оқушылар толық қамқорлыққа барлық мектепте алынған. Яғни бұл ата-ананың айтып кеткені жаңа оқулықпен қамтудың өзі, мен айтайын дегенім, қаламызға осы ерекше санаттың балаларына ақысыз берілетін оқулық толық қаламыз қамтылды. Осы қазіргі таңның өзінде барлық мектепке ерекше санат балалары үшін ақысыз берілетін оқулықтар мектеп кітапханаларына таратылып берілді. Олар осы ең бірінші болып 100% оқулықпен қамтылады. Ал сонымен қатар жаңағы ата-ананы айтып кеткен, яғни ол мүгедек санатындағы ата-ана болатын болса, ата-анасы мүгедек оқушылардың жаңа мектептің есебіне алынған тізімде, егер өзі айтып кеткенде жылда тұрған болатын болса, ол ата-анаға әрине киім жағына көмек беріледі. Қазіргі таңда қаламызда бірінші тамыздан бері осы қыркүйек айының 30-ына дейін мектепке жол қамқорлық акциясы жүргізіліп жатыр. Бұл акция әлі аяқталған жоқ. Яғни осы акция барысында балаларды киіммен қамту, оқу құралдарымен оқулықтан басқа қамту, яғни жүзеге асырылады. Ендеше жаңа хабарласып отырған ата-анамызға сәл күте тұру керек деген айтыңыз. Ол, иә, мектеп күні кеше ғана қоңырауын сыңғырлатып соғып өз бастамасын алды. Яғни әлде де мектеп әкімшілігіне барсын, жолықсын қалалық білім бөліміне. Әрине. Тамаша, тағы бір хабарласып отырған көрерменіміз бар, қабылдап көрейік. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Саламатсыз ба? Құтты болсын. Қазақстанның жер бетіндегі оқушылар білікті де, білімді, адамгершілікті болсын. Сізге сұрақ. Біз 21-ші гимназияның бастауыш класс мұғалім ата-аналары жылма-жыл Алматы қаласынан ақша жинап кітап алдыртатын еді. Биыл да 4-ші класс оқушылары үшін май айында ақша жинап соны беріп жібердік. Ал енді егер де тегін берілетін оқулық болатын болса, жанұясы төмен балалар да бар ішінде, соларға не істеуге болады? Рахмет сізге. Рахмет.
осындай сауал? Иә, бұл бұндай сауал енді ол жөнінде мен хабарсыз екенмін. Негізінен оны мектеп әкімшілігімен қолға алып бірлесіп шешеміз. Бұл ата-аналар осы қалалық білім бөліміндегі мектеп бөлімі бар. Осы мектеп бөлімімен шешілетін нәрсе деп ойлаймын. Бұл сұрақ жауапсыз қалмайды, бұл мәселе шешіледі деген. Әрине, оқулық әлі алынған жоқ қой оларға. Оқулық алып қойдық деп айтып тұрған жоқ, сондықтан әрі қарай әлі қиындап кетпеген шығар деп ойлаймын. Тіпті біздің көрермендеріміз бізге өзімізге сұрақ қойғызар емес. Сұрақ жаудырып жатыр. Енді бір жақсы, баршамызды алаңдататын сұрақ, 2015-2016 оқу жылынан қандай өзгеріс, қандай жаңалық күтуге болады? Жалпы 2015-2016 жаңа оқу жылындағы ауыз толықтырып айтарлықтай жаңалық дейтіндей республикамыз бойынша 30 пилоттық мектеп енгендігін, соның ішінде Ақтөбе қаласы да кіріп отырғандығын қосымша айта кетуіме болады деп ойлаймын. Бұл, яғни, қаламызда екі мектеп осы апробациядан өтпекші. Ол жаңа қоныс елді мекендегі новый орта мектебі және номері 9-ші орта мектеп гимназиясы. Тамаша. Тағы бір көрерменіміз бар бізге хабарласып отырған. Саламатсыз ба? Алло, саламатсыз ба? Жаңадан басталып жатқан оқу жылымыз құтты болсын. Сосын мен бір сұрағым бар еді. Бізде 25-ші там осы августе мұғалеміміз звондап 4-ші класстың. Кітап алған кітаптарыңыз болса тапсыра беріңіз алған жеріңізге деп. Біздер тапсырып тастадық оны. Енді кеше сабаққа барсақ кітап берілмейді дейді. Қайтасынан сатып алу керек. Бұл қалай болады екен? Бірінші мектеп. Сұрағым сондай. Сауалым түсінікті. Бірінші сынып деген сияқты менің ойымша. Кітапты сатып, кітап ақысыз беріледі деп қайтарып алды, бірақ енді бірінші 42-те сабаққа барғанда кітап берілмейді деп қайтып айтып жатыр дейді. Бұл бірінші сыныптарында мәселесі осы алдағы күндердің бірінде шешіліп қалады деп ойлаймын. Яғни бұл бірінші сыныптарға кешегіде бірінші 42 күні менің отаным оқулығы таратылып берілді ақсыз. Қалған оқулықтарында мәселесі енді дәл қазіргі таңда барлық мектепте ақысыз берілетін бірінші сыныптың оқулығы бар деп айта алмаймын. Аха, мына біз тағы бір сауал бар, біздің көрермендерімізді толғандыратын. Израиль елі жан-жақты дамыған елдердің бірі болғандықтан, сол елде сонау 1968 жылы шығарылған кітаппен оқытылып жатыр дейді. Ал біздің елде жыл сайын қатенің үстіне жамайтын жазушылар бар дейді. Міне, сол кітаптарды біз оқи береміз бе? Сонда ол қашан мәселе қозғалады дейді? Баспамыз ауыса береді. Мен айтқым келеді, бұл баспаның, яғни баспаның ауысуы деп емес, бұл оқулықтың қайта жаңарылып шығуы. Яғни бұл оқулықтардың қайта жаңарылып шығуы өткен жылғы оның алдындағы оқулықтардың ішіндегі қамтылмай қалған нәрселердің қамтылуы. Яғни еліміздегі бұл оқулықтардың жаңартылған түрі қайтадан шығуы, ол балаларға тиімді жаңа нәрселер қамтылу мақсатында. Демек, жаңарған оқулық жақсылыққа. Әрине. Тамаша, жаңасы қаным, бізбен бүгін келіп сұхбаттасып, көрермендеріміздің көңілінде жүрген сауалдарға жауап беріп, орнына түсірген дейсіз көңілдерін. Ендеше сізге де сәтті күн тілейміз. Рахмет. Көп-көп рахмет. Рахмет. Құтты болсын. Қымбатты көрермендер, біз өздеріңізбен сәл ғана уақытқа қоштасамыз. Өйткені қазір жарнамадан кейін ақпараттар кезегі. Содан соң өздеріңізбен қайта жүздесетін боламыз.